Күш жинап тынығыпсыңдар. Жаңа дүниелерді танып білуге дайынсыңдар ғой. Ендеше маған айтыңдаршы, адамдар неге жаңа жылды 2 рет қарсы алады? Неге 13 қаңтарда ескі жаңа жылды атап өтеміз? Мен бұл туралы ойланбаппын. Мен де білмеймін. Қызық, айтып беріңізші. Я, бұл шынында да қызық әңгіме. Келіңдер, бейне көріністі тамашалайық. Ескі жаңа жыл жұрттың жаңа жыл мерекесінен кем жақсы көрмейтін мейрамы. Ол қалай пайда болды? Ескі жаңа жылды тойлау, ескі және жаңа стильдегі күнтізбелердің сәйкес келмеуіне байланысты туындаған дәстүр. Жаңа қазіргі бүкіл әлемнің дерлік қолданысындағы Григориан күнтізбесі бойынша жаңа жыл 31 желтоқсаннан 1 қаңтарға қараған түні келеді. Ал бір қатар елдер ұстанатын ескі Юлиан күнтізбесінде қаңтардың 13-нен 14-іне ауысқан түні келеді. Яғни, ескі жаңа жыл сирек кездесетін тарихи феномен. Жыл санауды ауыстырудың нәтижесінде пайда болған қосымша мереке. Айта кететін жайт, Юлиан және Григориан күнтізбелерінің арасы 100 жыл сайын бір күнге алшақтап отырады екен. Сондықтан 2100 жылдың 1 наурызында бұл айырмашылық 14 күнді құрайтын болады. Ал 2101 жылдан бастап Рождество мен ескі жаңа жыл бір күнге кешірек аталады. Кеңес одағы ыдырағалы бері ескі жаңа жыл Қазақстан мен Ресейде, Әзірбайжан мен Арменияда, Белоруссия мен Украинада, Грузия мен Абхазияда тойланып келеді. Белоруссия және Украинада 14 қаңтар күнгі кеш жомарттық кеш деп аталады екен. Себебі мұнда Рождестволық оразадан кейін мол дастархан жайылады. Абхазияда 13 қаңтар ресми түрде әлем жаратылған, жаңарған күн деп саналады. Жаңару мейрамы немесе әлем жаратылған күн өз бастауын ел тарихындағы пұтқа табынушылық кезеңнен алады және темір ұсталарын қолдаушы құдайға сенумен байланысты. Мереке күні отбасының ғибадатханасы болып табылатын ұстаханаға әке жағынан тараған барлық ағайын туыстар жиналады. Сербиялық православиялық шіркеу Юлиан күнтізбесімен өмір сүріп келеді. Ал сербтер бұл мерекені сербтердің жаңа жылы немесе кіші Рождество деп атайды. Черногорияда бұл мейрам Право Новогодина деп аталады. Мағынасы нағыз жаңа жыл дегенді білдіреді. Юлиан күнтізбесі бойынша ескі жаңа жыл Швейцарияның кейбір неміс тілді кантондарында да тойланады. Және аңыз бойынша қорқынышты құбыжықты ұстап қамаған әулие Сильвестр күні деп аталады. 1000 жылы құбыжық қамаудан шығып, әлемді жоят деген пікірлер болған. Алайда бұл оқиға әрине орындалған жоқ. Сол кезден бері Швейцария тұрғындары жаңа жылдан бір күн бұрын маскарад костюмдерін киіп алып, көшелердің бойымен шулап, айғайлап жүреді. Осылайша олар дүлей күштерді қуып, мейірімді рухтарды шақырады. Қазір біздің елімізде демалыс күні болмауына және ресми түрде қабылданбауына қарамастан, ескі жаңа жылдың көпшілік арасындағы танымалдылығы жойылған жоқ. Оны ең сүйікті жаңа жыл мерекесінің әсемдігін бір сәтке болса да ұзартатын, өз алдына жеке мейрамға жатқызатын адамдардың саны барған сайын артып келеді. Демалыстан кейін балалар көптеген жаңалықтар білуге асығып отырған болар. Олай болса, көп күттірместен білімдер әлеміне саяхатымызды жалғастырайық. Бұл жолы қайда сапар шегеміз? Алдымызда қызықты оқиғалар күтіп. Себебі біз шынайы вулканның қалай атқылайтынын көруге барамыз. Керемет, бірақ бұл қауіпті шығар. Рас, бұл бос белбеулердің баратын жер емес. Алайда біле білсеңдер, тыныш жатқан вулкандар да болады. Оларды ұйықтап жатқан вулкан дейді. Бірақ олар кез келген сәтте оянып кету мүмкін. Міне сол кезде айналадағыларға шынайы қауіпті. Қазір вулкандар туралы бәрін білетін боламыз. Дүрбіні алыңдар, кеттік. Біздің планетамыз жер шары күн жүйесінің ең таңғажайып мүшесі. Мысал ретінде оның бетінде тіршіліктің бар екендігін айтсақ та жеткілікті. Алайда
Жер шарының көптеген құпиялары мен қауіп қатерлері де бар. Жердегі ең қорқынышты құбылыстардың бірі вулкандардың атқылауы. Ал вулкан дегеніміз не? Бұл сөз ежелгі римдік от құдайы вулканның атымен байланысты. Вулканды от шашқан жанартау деп атайды. Сыртқы бейнесі бойынша ол шындығында да тауға ұқсайды. Бірақ вулканның ішінде жер қыртысының астында балқыған күйде орналасатын тау жынысы балқыған магма болады. Басқа сөзбен айтқанда магма дегеніміз сұйық тас. Ал вулкан ішінен сыртқа атқылап шығатын магманы лава деп атайды. Вулканның құрылысы онша күрделі емес. Ол жер қыртысындағы жарықтың үстіне орналасқан таудан тұрады. Бұл таудың өзек деп аталатын тік арнасы болады. Осы арна бойымен лава жүреді. Ал лава жер бетіне ағып шығатын қуысты кратер дейді. Вулкандар көлемі және пішіні бойынша әртүрлі келеді. Кейбір вулкандар баурайлары жарықшақтарға толы жайпақ тауларға ұқсайды. Енді біреулері өте биік және тік жартасты болады. Бірақ олардың бәрі де қауіпті және қашан атқылайтынын болжап айту қиын. Ғалымдар вулкандардың атқылау ықтималдығын алдын ала болжау үшін олардың әрекеттерін зерттеуге тырысады. Болғалы жатқан апат белгілерінің бірі жер сілкінісі. Күннің күркіреуі де атқылаудың алғашқы белгісі болуы мүмкін. Адамзат тарихында естілген ең күшті гүрсіл 1883 жылы Индонезиядағы Кракатау вулканы атқылаған кезде болған. Оның дауысы 5000 шақырым жерге дейін жеткен. 10 мыңдаған адам осы бір дүлей апаттан қашып құтылуға үлгермей қалған. Дегенмен вулкандар үнемі белсенді күйде болмайды. Олар сөнбеген, уақытша сөнген және сөнген түрлерге бөлінеді. Вулкандар жерде ғана емес, өзге планеталар мен олардың серіктерінде де бар. Күн жүйесіндегі от шашып тұрған ең биік жанартау Марста орналасқан Олимп вулканы. Оның биіктігі ондаған шақырымдарды құрайды. Ал күн жүйесіндегі вулкандардың белсенділігі ең күшті жер Юпитер серігі Ио. Ондағы атқылаған заттардың шлейфі 300 шақырымға дейін созылып жатыр. Адам шоштарлық күш қуатына қарамастан, вулкандардың тілмен айтып жеткізуге болмайтын әдемілігі де бар. Көп адамдар осы бір керемет көріністі өз көзімен көру үшін ғана алыс-алыс елдерге ұзақ сапарларға шығады. Білімдер әлеміне саяхатымызды жалғастырамыз. Қазір біз сендермен нағыз жылы жайларды тамашалайтын боламыз. Біз бұған дейін гүл өсірілетін жылыжайда болғанбыз. Ал бүгін көкөніс өсірілетін жылыжайға барамыз. Қызанақ, бұрыш, баялды, қиярлар жылыжайда жақсы өседі. Қысты күні де дастарханымызда жас көкөніс салаттарының болатындығы сондықтан. Керемет, алғашқы жылыжайлар да гүл егілетіндер секілді ежелгі Римде пайда болған ба? Римдік ақсүйектер бір-бірін қысқы бақтарда өсірілген тропикалық өсімдіктермен таң қалдырғанды ұнатқан екен. Алайда жылыжайлардың кең таралуы Еуропада орта ғасырларға сәйкес келді. Соның ішінде голландиялықтар осы күнге дейін жылыжайлар бойынша алдарына жан салмайтын мамандар болып табылады. Оны қазір өздеріңіз көресіңдер. Көкөніс жеудің өте пайдалы екенін бәріміз білеміз. Дастарханымызда жыл бойы ең дәмді және сапалы көкөніс өнімдері тұру үшін бүкіл Қазақстанда жылына миллиондаған тонна көкөністер мен жемістер өндіретін заманауи жылыжай кешендері тұрғызылып жатыр.
Мұндай жылыжайларда нағыз ғажайып дүниелер болып жатады. Адам баласы түнді күндізге, ал қысты жазға айналдыра алады. Мұның бәрі адамдардың табиғатты басқаруды және жылыжайларда микроклимат орнатуды үйренуінің нәтижесі, яғни ауа райын қолдан жасай алатын болды. Осының бәрі заманауи технологиялардың арқасында мүмкін болып отыр. Жылыжайлардың барлық жүйелері автоматтандырылған. Оларды бас компьютерден маман басқарады. Мысалы, қазақстандық жаңа жылыжайлар арнайы жаңбырлатқыш қондырғылармен жабдықталған. Олар шынайы жаңбыр тәрізді әсер туғызады. Жаңалықтар мұнымен ғана шектелмейді. Қазіргі жылыжайларда тіпті тұман түзетін жүйелер де бар. Олар ауаның табиғи ылғалдылығын қайталайды. Өсімдіктерге өздерін табиғи өсу жағдайына мүмкіндігінше жақынырақ сезінуге көмектеседі. Әдетте жылыжайларда бірнеше жылыту деңгейлер болады. Ауа температурасы өнімнің жылдамырақ өсуіне ықпал ететін ең басты шарт болып табылады. Әрбір дақыл түріне сай өз температурасы бар. Мысалы, қияр 20,4 градус температурада, ал қызанақ 20,2 градуста өсуі тиіс. Көріп отырғанымыздай градустың ондық үлестеріне дейін есепке алынады. Шығындарды қысқартып, өнімділікті арттыруға мүмкіндік беретін және бір заманауи жетістік тамшылатып суару жүйесі. Әрбір көшеттің түбіне шланг жүргізіледі. Шлангтың бойымен тыңайтқыштар мен қоректік заттар араластырылған су жіберіліп, өсімдіктің әрбір түбіне қажетті мөлшерде ылғал беріледі. Осылайша еш нәрсе далаға кетпейді. Жылыжайларда су артық шығындалмайды. Шатырдың астымен жылытқыш құбырлар тартылады. Көп жауған қар еріп, оның суы арнайы арналар бойымен резервуарға жиналады. Ол жерде су тазартылып, өсімдіктерді суаруға жұмсалады. Бұл жылыжайдағы өз алдына тұйықталған су айналымы секілді. Айтпақшы, қазіргі жылыжай кешендерінің көбінен бір уыста топырақ таба алмайсыз. Таңғаларлық дүние емес, өсімдіктердің бәрі минералды мақта салынған арнайы қорапшаларда өседі. Бұл гидропонды жүйе деп аталады. Ол өнімділікті бірнеше есеге ұлғайтады. Ал Голландияда гидропоникте тіпті гүлдер де өсіріледі. Көріп отырғанымыздай, заманауи технологиялар адам баласына табиғатты басқаруға, жылдың кез келген мезгілінде сапалы әрі дәмді өнім алуға мүмкіндік береді. Мұндай саяхаттан кейін тамақтанып әлденіп алу керек. Оның үстіне түстенетін де мезгіл болып қалды. Алдымен көрермендермен қоштасып алу керек. Сендермен тура бір аптадан кейін қайта кездесеміз. Кездескенше сау болыңдар. Қайта жүздескенше достар. Сколько сокровищ в морской глубине, много ли горных цепей на луне, как происходит добыча руды, что предвещают фантастов труды. Знания каждому в жизни нужны, стань открывателем знаний страны. Это для всех и на все времена лучшая в мире страна. Знания каждому в жизни нужны, стань открывателем знаний страны. Это для всех и на все времена лучшая в мире страна. Знания каждому в жизни нужны, стань открывателем знаний страны. Это для всех и на все времена